мен ұлттық арнада таңғажайып деректерге толы қызық екен бағдарламасы. Құндыздар бір-бірінің қолдарынан ұстап ұйықтайды екен. Бұл қызық екен. Ойыншылармен танысайық. Тұрақты топ басшымыз Нұржан Тутов. Оның көмекшісі белгілі актер Сафуан Рыспайұлы. Қарсыластары тұрақты топ басшымыз Алмат Сақатов. Оның көмекшісі танымал әнші-композитор Естай Әлікей. Ойын ережесімен танысайық. Бағдарламада екі топ бақ сынасады. Әр топта екі ойыншы бар. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Сұрақтар ұяшықтарға жасырылған. Әрбір дұрыс жауап үшін 10,000 теңгеден тігіледі. Топтар тақырып таңдау арқылы жауап береді. Залда жанкүйерлер болады. Қай топтың жанкүйері көп болса, сол топ ойынды бастайды. Егер ойыншылар сұрақтың жауабын таппай қиналса, онда жанкүйерлер жауап бере алады. Алайда бұл мүмкіндік тек бір рет беріледі. 13-ші сұрақ екі топқа ортақ. Әр топ ұтқан қаржысынан сұраққа ақша тігеді. Дұрыс жауап берген топтың тіккен ақшасы жинаған негізгі қаражатына қосылады. Жеңілген топтың жинаған қаржысы күйіп кетеді. Топтың ұтқан ақшасы ойыншылар мен жанкүйерлерге теңдей бөлінеді. Супер карташап, кэшбэк алыңыз да инвестор атаныңыз. Толығырақ freedombank.kz-тен біліңіз. Суперкарт – сіздің супер мүмкіндіктеріңіздің картасы. Сонымен Нұржан мырза жанкүйерлеріңіздің саны 49. Алмат мырза 44. Тақырыптармен танысамыз. Ғаламтор, кейіпкер, мани-мани, ғылым, жеміс-жидек, тұлға, тәжірибе, олгім, қазақ әдебиеті, қорықтар, попкорн, жасырын ұяшық. Бүгін менің қасымдағы серігім Казанов. Соғыс болатқан жерде ауыр артиллерияны шығарады ғой. Иә. Yeah. Сол сияқты мен ауыр артиллерия келіп тұр. Мен сіздің сөзіңізге қосылам. Менің көңілімді көншіп тұрғаны өзімнің замандастарым, достарым, аға бауырларымның жиналғаны. Бір сол үшін құрметті көрермен қошеметтеріңізді айтамын. Қошемет. Ақылды, ақылды деп. Ақылды. Ақылды деп. Иә, белгілі. Сол демекші мен таңдау кезегін мүмкіндігін әрине Сәкенге өзім бұрамын. Енді рахмет Нұраға. Ауыр артиллерия деп жаңағы бағамызды көтеріп атыр. Жеңіл болып қалмасақ болды. Енді мына тақырыптардың бәрі қызықты, бірақ енді өзім өнер адам болғаннан кейін біз кішкене қызыққыш келеміз ғой. Жұмбақты ашуға тырысамыз әр нәрсеге. Сондықтан мен ана үш сұрақ қызықтырып тұр да. Үш сұрақ. Сұрау белгісі оның артында не тұрғаны. Мына жерде енді бақ шіркін, мен көрдіңіз, біз не дейміз? Патша көңілің бөлсін дейміз. Иә. Әрине. Жасырын ұяшық. Жасырын ұяшық. Ат кекілдеу. Бекеттерге лау атын жеткізу. Ердің үстіне төселетін төсеніш. Жылқыны ыдыспен суару. Яғни атқа байланысты дүние ғой, ә? Енді мен шынын айтатын болсам, осы тұрақты топ басшысы ретінде жылқы малына онша жақындығым жоқ. Бұл себепті Сәке, сіздің пікіріңіз мен үшін өте қымбатты, салмақты. Сен көкпарға барып жүрең ғой бір. Сырттан қарайсың ғой енді. Дүрбімен де. Енді атты сүймейтін қазақ жоқ қой. Ат кекілдеу сөзінің мағынасы түсінікті, бірақ бекеттерге лау атын жеткізу. Ердің үстіне төселетін төсеніш емес екені түсінікті. Емес. Емес. Аха, ондай естімедім. Жылқыны ыдыспен суаруды ат кекілдеу деген келмейді. Ат. Лау атын деген сөз. Бір хабар жеткізу, бір жүк жеткізу, сонымен қатар шығар. Ат кекілдеу дегенмен мағынасы өзгеруі мүмкін. Өзгеруі мүмкін, қызық екен бағдарламасы ғой. Кекілдеу деген сөз. Да, негізі мынау бірінші логикаға қиындау. А? Логикаға келмейді. Үшіншісі келуі мүмкін. Екінші. Екінші. Тым керемет келіп тұр. Иә, бұл жерде қарсыласымыз екенін ұмытпаңыз. Иә, бұл талай бірақ оның ішінде бір дұрыс жолымыздан дұрыс естісеңіздер ішінде бір не бар. Иә, қанша қарсыласымыз болса да алдымызда
ақыл көрсетіп жүрген ағаларымыз ғой енді. Сізбен бірге оқыды, сіздер біздің алдымыздағы старшактар. Біз талай фильмдерде бірге ойнадық, жамандық айтады деп ойламаймын, мен үшіншісіне тоқтап тұрмын. Жылқыны ыбыспен суғару, сонда аттың кекілін түйеді, міне. Ал? Міне, кекілін түйеді. Түйіп барып, бірақ кекілдің ауызға қандай қатысы бар? Соны айтамын ғой. Жоқ, ат кекіл, мен сол үшіншісіне тоқтап тұрмын. Топ басшы. Не дейсіз? Жылқыны ыдыспен суару, яғни ыдыспен суарған кезде жылқы басын төмен түсіреді, төмен түсіргенде төбесіндегі кекілі шаштары ұзын болса, соны байлап қою. Яғни енді, мұндай енді алып актер қасымызда отырғаннан кейін бірінші өзіндік таңдауы, о бастан, өзіңіз білесіз ғой, мен демократияға қонақты құдайындай күтетін қазақпыз, сол демекші мен Сафуанның таңдауымен келісем. Үш болса, үш болсын. Ал мен осы бір айнық қалатын әдетім бар, қалай қарайсыз? Қабылдай. Мейлі, мейлі. Дұрыс жауабым керек. Ал көрейік. Сәйгүлік болар жылқыны тай күнінен ажырата білген халқымыздың ат баптау мәдениеті ерекше. Қазақ ұғымында жылқыға қатысты көне сөз өте көп. Солардың бірі ат кекілдеу. Ат кекілдеу деп жылқыны ыдыспен суаруды айтады. Тамаша, тамаша. Тамаша, рахмет, рахмет. Ат кекілдеу. Логика бар. Ойпырмай, не деген? Дұрыс қой, төмен басын түсіреді, дұрыс мұн Сафуан. Айттың ба, ауыр артиллерия келді ғой. Ал, оң жақтағы ауыр артиллерия кезек берейік. Енді, бүгін міне құттыған әкесі қой егіз табыт дейді ғой. Бір жағынан бауырым, бір жағынан үзеңгілес досым өнерде жүрген. Келгені қуанып отырмыз. Негізі өте қызық, мынау қызық екен деген мағынаны өте қызық. Бұның қызықтығы қисық-қыңыр жерлері көп. Көрдік, көрдік жаңа. Көрдің ғой, иә. Сондықтан да өзің таңдай енді. Замандастарымыз көрсетті. Иә. Жарайды, біріктіріп айтса, бидікке құрастырып айтса, құлдық жөн деген қазақпыз. Қазақ әдебиетіне тоқтаса қайтеді. Ана мына жағын алды, біз мына жағын алайық. Сөйтейік. Қалай? Ал керек. Мұтылған қай қаламгердің бүркеншік аты? Бейімбет Майлин, Мағжан Жұмабаев, Шәкәрім Құдайберді ұлы. Я, ол кезде бүркеншік аттар көп болған. Өздеріңіз білесіздер. Енді Бейімбет Майлиннің лақап аты, бүркеншік аты жазған кезде кейбірде жазды ғой аттарын. Көп болған. Шығарма шыққан кезде. Сол кездегі атымен есімде, бірақ мына мұтылған дегенге келмейді ол. Келмейді ғой. Ал, қош келдік. Мен Шәкәрім Құдайберді ұлыны атамыздың бүркеншік аты бар болғанда мен күмәнім бар негізі. Болған шығар бірақ. Ол сол заманда өмір сүрді ғой. Сол заманда өмір сүрді. Шәкәрім атамызға бүркеншік аттың қажеті болған жоқ деп ойлаймын да мен. Иә. Ол кісі қарсылас. Жоқ, негізі енді маған ақыл берді ғой, менде шын көңілмен көмектесті. Менің ойлап отырмын енді. Мағжан әкеміз, бағамыз ба? Жоқ, меніңше Я естаймын ба. Шәкәрім Құдайбердіұлының өксісінде жаңа бүркеншік атпен не жазылып тұрды. Иә? Иә. Енді сен оны оқыдың, мен енді кінәлі ұстаным бар. Соны қазір нақтысын мен ұмытып отырмын, бірақ Шәкәрім Құдайбердіұлы деп ойлаймын мен. Ал, топ басшы? Сіз мен енді қосыласыз ба, қосылмайсыз ба? Қосыламын. Өйткені сен маған қарағанда қазақ әдебиетін жақсы білесің, жаппа оқыған адамсың. Менен кішкене сәл орыс шоқ кеткен баламын ғой. Соны өзің таңдадың. Жақсы. Иә, сондықтан да қабылдайық. Дұрыс жауабын көрейік. Ұлы ойшыл ақын Шәкәрім Құдайбердіұлы «Мұтылғанның өмірі» деген толғау өлеңінде өзінің белгілі бір кезеңдерде ұмытылатынын, қоғамдағы түрлі жағдайларға байланысты тасада қалатынын болжай білген. Сөйтіп, кейбір шығармаларын «Мұтылған» деген бүркеншік атпен жазған. «Мұтылған» деген. Мұндай жанкүйерлер тұрған кезде қалай жаныңды бермейсің? Бейімбет Майлиннің 74 бүркеншік аты болған. Бүркеншік аттары көп болды. Ал, Құдалаудың көкесі қандай болған? Ойлаңыздаршы, Биағаның Freedom Bank-тен суперкарт картасын бірегей дизайнда ашыңыз. Онда сіз ақшаны бір немесе бірден бірнеше валютада жинай аласыз. Қалдыққа пайыздар айына бір рет есептеледі. Бұл картамен сіз Freedom инвестициялық валютасында жоғары кэшбек алып, инвестор боласыз. Суперкарт сіздің супер мүмкіндіктеріңіздің картасы. Толығырақ Freedom Bank KZ-тен біліңіз. Жақсы, жалғастырамыз. Ал, Сафон,
қалам. Біріншің сәтті шықты ғой, екіншің жалғастыра бер. Кейіпкер, мәнерлер. Тәжірибені көрейік. Тәжірибе. Көрсек көрейік, тәжірибе. Тәжірибені көрейік. Тәжірибе. Парафин жағылған қағазға сусынбейді. Себебі? Неге? Парафин гидрофобты. Парафин гидратациялық. Не? Парафин дегидрациялық. Енді, сәке, сіздің пікіріңіз бойынша? Мына жерде менен мынандай терминдерде пікір шығады деп ойлайсыз ба? Медициналық па, ғылыми ма, бір үлкен термин. Былай барайықшы, қара. Бұлардың бәрі латын тілінен, дұрыс қой. Кісі шығады. Парафин, парафиннің не екенін білеміз жалпы. Түсінік бар. Бірінші, парафин гидрофобты. Фобты фобия, қорқынышты деген сөз. Гидро деген су, яғни су қорқынышты парафин. Екіншісі, парафин гидро гидратациялық. Гидратация дегеніміз енді дегидратациялық деген сөзге мен үшіншісіне тоқтағым келеді. Өйткені дегенмен де дегидратациялық деген ол бір арғырай бір арғырай бір итеріп тұр ма? Кетші деп итеріп тұрды. Дегидрат. Сонымен? Ал топ басшы, шешім қабылдаң. Сен енді бір деп тұрмын, сен үш деп тұрсың. Бір деп тұр, егер менің көшбасшым бір дейтін болса, мен оның соңынан ерген адам ретінде жоқ үш еді деп айта алмаймын. Бір. Тоқтадым. Дегенмен де. Ойластыра. Жоқ, сізге. Үш па? Алдымыздағы ағамыз сіз одан кейін. Ал не де болса шешімді өзіңіз қабылдайсыз. Yeah. Шешім қабылдаңыз. Ақылдаса келе отыра. Иә. Yeah. Біздің тобымыздың арадағы қарым-қатынас демократиялық шешімдермен. Шешімдермен. Қалыптасып отыра, аудара келе отыра. Бір болсын. Қабылдайық. Әй, балалар-ай. Судың қағазға сіңбеу себебі парафиннің гидрофобтылығы, яғни суда ерімейді деген сөз. Гидрофобос сөзі грек тілінен шыққан. Гидро – су, фобос – қорқу деген мағынаны білдіреді. Дұрыс! Міне. Үлкенді тыңдаған деген қандай жақсы. Фобия, қорқыныш. Кейіпкерді табаламыз ол. Кейіпкер африкан кейіпкер болуы мүмкін. Тұлғалар ма? Ал, таңдаймыз. Корект. Бұның қайғайсыз болатын болсын, оңай соғайын деп тұрған жоқ. Иә, алмады. Жаңа мен таңдап едім, енді өзің көресіз ғой. Мен өзім негізі Марқакөл деген ауданда туғам. Иә. Ол Қорық ауданында. Иә. Мысалы. Сол Қорықты көрейікші. Қорық. Кеттік. Қызғылт қоқиғаз қай қорықта қонақтайды? Енді бұны енді Қорғалжын қорығы, Ақсу жабағы қорығы, барса келмес қорығы. Енді бәрі біледі ғой. Бұл барса келмес қорығында барып, тамақ жегенге тамақ таппай, Ақсау жабағылыға барған кезде ана ататын, мылтық ататын кісілер қондырмай, бұлар Қорғалжыннан бірақ шыққан ғой. Сондықтан да қызыл қоқиғаз деген пенде адамдар байқұс үркітіп үркітіп соғып, біз бәрін қырып баратқан бізбіз ғой. Негізі Қорғалжын дүние жүзіндегі расында да ең көп мына қызыл қоқиғаз жиналатын өз бірегей көлдердің бірі. Өйткені бұл бізден шыққаннан кейін олар Африкаға кетеді. Африка кетеді, Австралия кетеді. Көрмейтіндері жоқ ғой. Yeah. Бұл Алматы аңшылықпен айналысады. Бұған бұл жауап өте оңай. Қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. Қоқиғаздар оңтүстік Америка мен Африкадағы тұзды су көлдері мен батпақтарды мекендейді. Қазақстандағы Қорғалжын қорығында табиғи ортада тіршілік ететін қоқиғаздардың бірнеше түрін кездестіруге болады. Қазақстанның орталық аймағында орналасқан Қорғалжын қорығы жануарлар әлемімен танымал. Қорғалжын қорығы Қазақстанның орталығында орналасқан. Қорық 1963 жылы дала аймағының бірегей биологиялық ресурстарын сақтау үшін құрылған екен. Жасыл Қорғалжын. Жасыл. Яқтау ет! Әне! Аруақ! Енді байқауымша осы отырған бесеуіміздің ішіміздегі Алмат Мырза ең көп аралаған шығар. Сіз аңшысыз ғой енді. Иә, мен негіз өзі... Иә, кезінде Бауыржан шоумен қаншама жерлерді араладыңыз мысалға деймін де енді. Мен негізі анандай тыныш отыратын адам емеспін де үйде. Иә. Мен егер де үйде, жарты сағат үйде тыныш отырсам, үйді маңайын аралап кетемін ғой негізі. Ал бала, жақсы таңдаймыз. Алмат Мырзаға қарағанда иә yeah. Мен өте үйшіл адаммын, тыныштықты жақсы көремін, аңдарды мен аяймын. Сол себепті мен көп аңшылықпен айналыспаймын. Балықшы да емеспін. Ал ұяшықтарға келген кезде иә yeah. Сафуан Мырзамен ақылдаса отыра
Біз өзімізге мына Сафуанға жақын яшық таңдап отырмыз. Тұлға деген. Тұлға. Мен мани-мани деп қойдым. Дұрыс қой енді тұлға деп. Дұрыс. Иә. Эрнест Хемингуэй үш сөзден құралған әңгіме жазды. Екі рет әуе апатынан аман қалды. 14 жасында әріп таңды. Енді үш сөзден құралған әңгіме кезінде мына тас дәуіріндегі жаңағы бір тасқа жазылған әртүрлі иероглифтер бар ғой, әртүрлі таңба тастар. Содан баяғыда еститін біз. Үш сөз емес, енді бір үш сурет. Үш сөз ба әлде? Аңшы, арыстан, ай, мен қазір шатастырып отырмын. Ол келмейді, Хемингуэйге келмейді деп ойлаймын. Әуе апатынан аман қалды. Екі рет әуе апатынан аман қалғанда мүмкін, әбден мүмкін. Ол кезде мен жоқпын, мен сондықтан білмей отырмын. Енді 14 жасында әріп таныды деген бұл өзі Хемингуэй болса. Өзі Хемингуэй болса. Өзі жазушы болса. Қателеспесем, ең алғашқы жазушыларды бұл жігіт кезінен бастады. Бірақ ол да мүмкін. Көрдіңіз ба? Жоқ, мүмкін. Жалпы данышпандар кеш жетіледі ғой. Иә. Мен 14 жасқа дейін жазып жазбаймын. А жиналып қойған ғой, жазасың ғой. Сол мынау. Екі рет әуе апатынан қалды. Сондай бір естігі бар, иә, құлақтың бұрышымен. Да, да, еміс-еміс. Иә? Мен сондай. Енді анау әріп танығанын қояйық, сол екіге бір тоқтап көрейік. Жарайды, сонымен. Біздің нақты да соңғы жауабымыз екі. Екі, қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. 1899 жылы дүниеге келген америкалық жазушы, Нобель сыйлығының лауреаты Эрнест Хемингуэй әлемдік әдебиеттің көрнекті өкілі. Жазушының өмірі қиындық пен шырғалаң оқиғаларға толы. Мысалы, ол 5 соғысты бастан өткерген. Бірінші дүниежүзілік соғыста жолдасын құтқарам деп ауыр жарақат алады. 4 рет жол, 2 рет әуе апатына түсіп аман қалған. Қандай қиын күндерді бастан кешсе де, Хемингуэй ешқашан қаламын қолынан тастамаған екен. Бердік кезекті. Алмаңыздар. Ал қайсы? Таңдашы енді өзің. Қорықпа. Көрейік. Бәрібір ашылатын нәрсе ғой. Шешінген судан тайынбайды, бәрібір ерте ме кеш пе бәрібір келеді. Біз өрбелеп өрге шығайық, кейіпкерді көрейік. Кейіпкер. Кейіпкер. Иә. Marvel Entertainment компаниясы шығарған алғашқы комикс журналдың кейіпкері кім? От адам. Америка капитаны Халк. Істеді. Marvel Entertainment компаниясы бұл бетін шыққан, бертінде шыққан компанияның біреуі. Қазір кездегі комикстардан бастап жұмыс істей бастаған. Бірақ бұлардың ішінде ең ескі комикстардың біреуі Капитан Америка, Америка капитаны. Негізі кітапта жазылған бойынша. Мен өзім алғашқы болып отырған. Мен өзім көргенім негізі Халк. Қалай ойлайсың сен? Енді екемізде сол Марвелдің ішінде жүрген жоқпыз ғой. Иә. Кейіпкер. Бұл кейіпкерлер. Кейіпкерлер, иә. Сен кейіпкер деген не қып не біледің ғой? Second Sea Fool. Так, Америка капитаны. Кі? Алғашқылардың бірі болса. Мен айтам 2000. Сол көрермендер көріп дегенде жүгінбейсіздер. Көрерменіміз бар, сұрауға болады. Бар. Бірақ рет сұраймыз, жауап бере алмай қалса кейін бұл. Сұрайық. Жастар бар екен. Білгендерден сұраңдар деген. Білсе жастар біліп қалар еді. Иә. Жүгінейік. Абзал Кенжеғалиұлы. Бұл сұрақтың жауабы от адам. От адам? Неге? Киносын көрген. Киносын көрдіңіз, иә? Иә. Бірақ өзіңіздің түріңіз халық сияқты екен. Негізі, иә. Сөйтіп айтады достарым да. Екеніңіз. От адам деп сенімді түрде айтып тұр. Алғашқы комиксі, иә? Иә. Сенімді түрде айтып тұр. Енді халыққа сенбей жүрген адам ақымақ негізі. Иә. Не көрсек те халықпен бірге көрейік дейді. Көрейік. Иә. Көрейік. Көппен бірге тұрып шешім болмағаннан кейін жалғыз жүріп жол тапқанша иә. Көппен бірге адас дей ме? Ал көрейік. Адаспағанымыз дұрыс еді. От адам бір. Marvel Entertainment комик жазып, журналға басып шығарумен айналысатын америкалық компания. Басылым бетінде жарияланған алғашқы кейіпкер От адам мен Сүңгуір Немо. Бүгінде Marvel Entertainment компаниясы кино әлемінде де мол жетістікке жетіп отыр. Ой, жарасын, жарасын. Міне,
Осылай болу керек. Жаман емес. Өте әдемі. Әдемі келеді. Әдемі. Үште үш көп. Әдемі. Аса қадірменді Нұржан Мырза. Бүгін жалпы мына ойын қандай құрметпен өтіп жатыр. Иә. Иә, қандай қызықты өтіп жатыр. Бір-бірімізді жақсы көргенімізді, жаңа сен басында бастадың ғой. Сағынысып заманда сағынысып бір-бірімізді жеңілгенге қимай жатырмыз. Иә. Иә. Бұл себепті біз енді ақылдаса келе отыра. Құласаң нардан құла дейді, біздің ғалым емес екенімізді елдің бәрі біледі, қателессек ештеңе етпейді. Сондықтан ғылымды таңдаймыз. Ғылым? Ғылым. Ғылым? Ғылым. Ғылым. Көрейік. Лепидоптерология. Бізге неге осындай сөз келе береді? Неді зерттейді? Күн. Көбелек. Жарқанат. Жарқанат. Жоқ, күн деген ол неміз? Күн деген гелиус. Гелиус. Көбелек деген лепидоптерология. Ол көбелек жинау кеңінен таралған әдет ол кісілерде. Менің ойымша ол лепидоптерология деп аталмайды ау. Мен де солай ойлап отырмын. Көбелек көп адамдар жинайды. Ол аталанды бірден кетіп, бірақ мынандай ұзын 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 атау емес ол. Солған қарағанда жарғанат логикаға сүйенсек қарғанат деп атсын. Иә, мен де солай соған сүйенгім кеп тұр. Сонымен, иә, біз ақылдаса келе отыра лепидоптерологияны ғылымы ол жарғанаттар туралы ғылым деп есептейміз. Қабылдайық. Осыған тоқтадық. Дұрыс жауап көрейік. Күннің ішкі құрылымы мен климатикасын зерттейтін астрономия саласы гелиосейсмология деп аталады. Жарғанаттың өмір сүру ортасы мен тыныс тіршілігін ғылыми түрде зерттейтін хироптология деп аталатын ғылым саласы. Көбелек те ара секілді өсімдікті тозаңдандыратын жәндікке жатады. Ал оларды зерттейтін ғылым лепидоптерология деп аталады. Хавая! Көбелектер зерттейді. Көбелек. Ну, ештең етпейді, ештең етпейді, ештең етпейді. Жоқ, қызық болсыншы. Бәріміз ұқта береміз. Ұшты да кетті көбелек. Не істейміз, жеміс жидек талап ма, ол кім попкорн талап тұр, қайсын таңдаймыз? Маған өзі ана не жақын, не жылы, 50-ге толайын деген жылы, 21-ші жылы. Олар кімдер, олар кімдер, олар біздер, 71-лер деген. Ар жағында 71-лер шыға ма, білмей тұрмын. Ол кімді көрейік? Қалай білесің? Көрейік, көрейік, бауырым. Пастижер деген кім? Не керек болса, 71-ге қатысы жоқ. Электромобильді сынақтан өткізетін маман. Парик жасайтын маман, цирк күзетшісі. Электромобильді жүрсіңдер, театрда жүрсіңдер. Бұны не жасатқан жоқсыңдар ма? Парик жасатқан жоқсыңдар ма? Пастижер деген парик жасайтын. Парик жасайтын маман. Соған келіп тұр ау. Ну, енді. Ана цирк күзетшісі сияқты болып тұр. Дейткені, андай түйсік соған итеріп тұр ма? Иә, жаңағы немді ішеді? Ахай деп шығады цирктің ішіне. Қалай айтшы? Конференция. Конференция дегенге пустижер деген келіп тұр. Оның аты айтып тұр ғой конференция деп. Күзетшісі дейді ғой ол. Ол күзетшісі дейді. Күзетшіге ат қойып жүрдім білмеймін мен цирк. Цирк қойса қояды енді цирк. Бұл енді қызық екен ғой. Түпкі мағынасы пост шығар мысалы үшін. Күзетшіге күзетті деп тұрмын ғой мен. Пост тежер қазақшаға аударсаң. Пост тежер сонда цирктің постында тұрады келе жатқан қауіп қатерді тежейді. Қалай айттым осы жолы? Енді қызық екен дегенде қарағанда парик дегенге де келеді. Біріншісі болуы да мүмкін. Электромобиль сынақтан өткізеді маман дейсің бе? Қызық жағына қараңыздар, қызық жағына. Сол айтам. Ал содан? Электромобильдер. Сол екен ғой дейсің. Сынақтан өткізетін маман электромобиль. Білсін неше түрлі мамандықтар қазір бөлініп кетті ғой, күрделеніп кетті ғой бәрін. Но аты француз атқа келіп тұр да, оған мысалы үшін кезінде француздар жаңа Париж жаса не жасаға соған келіп тұр. Соған келіп тұр да. Айналып айналып келіп соған келіп соғып тұр мен. Бей алайықшы осы екіні. Екіні көрейік, иә? Не мен алар сияқты сөйлей алмаймыз. Да қалса онда қалсын. Алдық. Екі. Екі. Дұрыс жауабын көрейік. Парик жасанды сақал мұрт жасайтын маманды пастижер дейді екен. Археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде бұл мамандықтың көне заманда болғаны дәлелденді. Мәселен, көне мысырлықтар парик тағуды сәнге айналдырған. Міне!
сіздер қарсыластар атымызды ұмытқанмасын деп айтып жатқаныңыз ғой. Я. Ал, қайсын таңдаймыз? Әлі 4 ойын бар. Жемшидек туралы да? Ол жемшидек ғаламтор туралы емес қой, да? Жоқ. Жемшидек ол Марста қандай жидек өскен деп айтамын. Ғаламтор. Твиттер эмблемасындағы құстың аты Бенджамин Шарль Ларри. Сөйлей, шындық шығады. Твиттердің эмблемасында құс лай шығараса кептерге ұқсайды, е? Жоқ әлде торғайға ма? Енді мен твиттер қолданбайтын адам ретінде мен сол құсты көз алдыма елестете алмай отырмын. Анда бір көк. Бірақ, міне, көк. Кептерге, несі бар. Енді Бенджамин деп Вахтан Кикабидзеның оған. Я, ана киносында, Данелияның Негариу киносында Бенджамин етін аты. Яғни бұл Бенджамин болғандықпен, демек, Кавказ халқының атауы. Шарль Франция халқының көбінесе атауы. Құстың аты. Бірақ көрдіңіз ба? Ларри. Бұл үшеуі де келе беретін сияқты. Ларри. Сіз Бенджаминді Кавказ халқы дедіңіз ба? Жоқ, жаңағы Хикабидзенің ойнаған кейіпкерінің аты Бенджамин еді. Бенджамин Франклин деген бар мысалы, е? Франклин де бар. Оқты тау халқы қоя береді. Шарль. Твиттер деш? Твиттер. Ларри. Көріп келдікті қосып жатыр. Жараспай тұр, е? Ларри. Ұстамай тұр, антенна ұстамай тұр. Твиттер некен білесіндер ме? Кіресіндер ме твиттерға? Бұл кіреп, жазбайсыңдар? Жоқ, мен жоқпын твиттерде. Твиттерді мен де қолданбаймын, бірақ енді... Бұл кім, қай жақтан кісі, кім твиттерді шығарған адам кім ол, білесің ба? Арзақ, тыныш. Апам берген памидор, санап көрсем 12. Ларри емес ба? Андағы Ларри кетті. Ларриға тоқтап. Ал, қабылдайық Ларриді, дұрыс жауабын көрейік. Қайдан біліп қойды не? Ларри Бёрд – Твиттер логотипіндегі көк құстың аты. Ол баскетбол даңқ залының мүшесі. Баскетболшы Ларри Бёрдтің есімімен аталған. Бёрд Твиттердің негізін қалаушылардың бірі Биз Тоуның Бостон Селтикс атты баскетбол командасында ойнаған. Ларри! Мәне! Ларри! Логика бар екеміздері. Енді ол. Рахман! Балар, өзі түсінбей тұр қалай ұтылысқандар. Жақсы, жалғастырайық. Таңдау өздеріңізде. Қарның ашса жемшидекті алайық. Түйсігін қалай деп тұр. Жемшидекті ала берек жәрі. Жемшидек, аман болар, қарын тойса ән болар, намыз ән де болар. Сол ғой, сол. Қай жемісті дәрумендер патшасы деп атайды? Банан, анар, алма. Қайсы дәруменге бай? Мен ойлайым, екінші анар деп ойлайым. Үйткені өте денсаулыққа пайдалы заттың бірі. Алманың ішінде темір бар. Темір. Тағы бір нелер бар енді. Бананда сонда көп нәрсе жоқ. Бірақ балаларға көп береді бананды. Балалар да көп береді, сондықтан оның да несі. Оны да болуы мүмкін. Екеуінің арасынан таңдайды. Сонымен нұсқа? Банан мен анар. Топ басшы, қайсы? Мен анарды ойлап тұрым. Алма емес па? Алма емес па? Алманы сендер жей тұрындар. Бірақ енді қызық. Анар десең алма ренжейді, алма десең анар ренжейді банан. Анар? Анар, е? Одан сөз жоқ, е. Бірақ бананды неғы балалар көгіп береді. Ол мүмкін баланың ұйқысын келтіретін, немесе ішін босататын тамақ шығарымын. Содан бананды беретін шығар. Негіз айты ол денсаулыққа мықты анар деп жатады. Анар деп жатады. Қызылған түйіріктер көмет өттейді. Анарға тоқтайық. Анар барлық жерде өспейді. Алма барлық жерде өсет. Сонымен қабылдаймыз ғой. Екі. Дұрыс жауабын көрейік. Латын тілінде бананда муса сапиенту, яғни данышпанның жемісі деп атайды. Кивидің құрамында магний және калий элементтері көп. Қант диабетімен ауыратын адамдарға өте пайдалы жеміс. Адам ағзасына ең пайдалы сусындардың бірі анар шырыны. Дәрумендер патшасы аталған анар шырынының қан аздықтың, онкологиялық аурулардың алдын алуға көмегі зор. Анар!
Екеуінде. Сонда екеуінде алып отырды. Адамның моторы не? Жүрек. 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 Жүрек камерадан тұрады ғой бірнеше. Анарда бірнеше камерадан тұрады. Я айтпақшы, әр жеміс адамның денесіндегі мүшелерін ұқсайды екен ғой. Әрине, әрине, бұл өте пайдалы ең нөмір бірінші жеміс. Жақсы. Сонымен екі ұяшық қайсы? Біз негізі Сафан екеуміз. Иә. Былай зиялы қауылының өкілдері ретінде біз үшін өмірде құндылық ол ішкі байлық, рухани байлық, ішкі мәдениет. Дегенмен де біз Мани Манин таңдаймыз. Рэй Кунидің пьесасы еске түсіп отыр. Мани Манин. Yeah, yeah, ол да. Перу валютасы қалай аталады? Соль, сок, сахар. Шығармайтындары жоқ екен. Перу бұрынғы жергілікті халық ең көп тұратын жер Перу. Валютасы. Перуның валютасы. Мен бірге тоқтағым келіп тұр. Соль. Перу, соль. Бірге тоқтағым келіп тұр. О, соля. Деген ән бар. Соля мия. Сайк франда те. Кезімде сол әнім бар. Сайк франда те. Дегенде, дегенде сок деген шығады. Доре. Сол мен. Доре ми фа соля. Си. Соль, соль, я? Соль. Мен соль дей берейін. Бір шоу керек. 1991 жылдың 1-ші шілдесіне дейін Перуде инти деп аталатын валюта қолданыста болды. Алайда сол жылы елде валюта өзгерді. Жаңа валюта соль деп аталған. Бастапқыда ақшаның жаңа соль деген атауы болған. 2015 жылдың 15-ші желтоқсанынан бастап валюта атауындағы жаңа деген сөз алынып соль деген ат қалды. Осы жерде қателестік деп ойладым. Сол. Жақсы. Сонымен попкорн ұяшығын ашайық. Шерлок Холмс. Қай спорт түрін меңгерді? Осы бағдарламада. Крикет. Қаншама бағдарлама болып жүр ғой. Сонда ана столда отырған Шерлок Холмс. Бұл мен шештім, маған арналған сұрақ қой. Енді таңдамайсыз ба? Той. Сен қалай ойлайсың? Киносында бокста болған. Әрине. Әрине. Сонымен. Білесіз ғой Шерлок Холмсты. Жалпы негізі футбол Англияда шыққан. Шерлок Холмс Англияда жаңағы Лондонда өмір сүрген. Артур Конан Дойлдың кейіпкері дейсіз ғой. Артур Конан Дойлдың сол жаңағы Бейкер стритте ол жерде қазақта сатпап деп саясатқа кіріп кетейік пе мысалы. Ай, футболмен айналыспаған адам кем деген шығар. Кем деген шығар деймін, айналыспаған адам. Бірақ Шерлок Холмс көрдің бе? Бұл қылмыскерлермен жұмыс істейді ғой. Сондықтан да бұл Шерлок Холмс негізі бокс жақсы көрген. А Англияда бокс деген өте сол кездегі жаңағы яғни кеңестер кезінде түсірілген киноны көргенсіз. Иә. Талдаудың қажеттілігі жоқ дейсіздер ғой. Жарайды, бұл ұяшықты таңдап қояйық, яғни бокс келсек, енді сіздерге тоқталайық. Естай Әлкеев өмір бойы бокспен айналысып келеді, оны сұрамай ақ қояйық. Сіз ше? Мен 5-ші класқа дейін жүгірдім. Жеңіл атлетикамен неттім. Одан кейін барып 5-тен бастап 10-шы класқа дейін секірумен айналыстым. Өйткені 5-ші класстан бастап Гүле деген бір қызбен жүрдім ба, оның үйінде қабаған иті бар. Ана соның қаршасына секіру үшін сонымен 10-шы класқа сонымен жүрдім. Сол екі спорт енді өмірде. Секіргіш. Бірінші жүгіріс, екіншісі секіру. Секіргеніңізден әлі сол тоқтай алмай жүрсіз, жылдамсыз ғой. Сондай, иә, сол. Сіздің спортыңыз қандай? Мен мүлдем Черчилль сияқтымын. Мүлдем спортпен айналыспаймын. Ми жұмысы ма тек қана? Иә, ми жұмысы. Бірақ мен 6-шы сыныпта жергілікті аудан олимпиадасы күрестен бірінші орын алғам. Анан қарап. Жақсы, сіз айтыңыз енді өзіңіз туралы. Енді спортты қиратып жіберген жеріміз жоқ. Оның үстіне біздің ауылда спорттың футболдан басқа түрі болған жоқ. Кейін волейбол, баскетбол болды. Ал енді мен енді мектепте жүрген кезде өзіміз дайындалатынбыз, өйткені мен енді ондай спорттың түрі болмаса да біз ана Қытайға жақын тұрамыз ғой, Ұйғыр ауданы. Бізге Қытай жақын, сол кезде шығыс жекпе-жектері, кунг-фу, ушу дегенді жақсы көрдім. Содан бірінші курсқа түскеннен бастап 2 жыл ушумен айналыстым. Бірақ
жекпе-жекке ешқайда қолданып көрген жоқпын. Өйткені жекпе-жекте ұмытып қаласың. Жақсы. Сахнада маған көмек деген дұрыс. Көмектесті, пластикаңыз қарине. Сонымен нұсқаны көрейік. Дұрыс жауабын. Шерлок Холмс, атақты әдеби кейіпкер. Детектив туралы алғашқы повест 1887 жылы жарыққа шыққан. Оның авторы Шотландияда туып өскен жазушы және дәрігер Артур Конан Дойл. Шерлок Холмс Лондонда тұратын жеке детектив. Ол детективті және абдуктивті пайымдау атты тәсілдерді мұқият бақылауды қолдана отырып қиын қылмыстық істерді шешеді. Артур Конан Дойл Шерлок туралы 4 повест, 66 әңгіме жазған. Әйгілі детективтің ерлігі туралы оның досы дәрігер Ватсон баяндайды. Ватсон Шерлок туралы ақпарат бергенде оның скрипкада ойнап, боксты жақсы меңгергенін жазды. Енді мынау сұрақ енді. Өте қиын сұрақ. Не деген? Бізді құртқан жарғанат. Сонымен 60 мыңда 50 мың қоржынымызда ұпайымыз бар, ақшамыз. 12 сұрақ бітті. Бізге жеңімпазды анықтау керек. Сол үшін 13-ші сұрақты қоямыз. Супер карта ашып, кэшбэк алыңызда инвестор атаныңыз. Карта ретінде жұмыс істейді. Сатып алуды төлеңіз, ақша аударымдарын жасап, депозит ретінде ақшаны сақтап, сыйақы алыңыз. Супер картпен төлеген кезде ең көп кэшбэк алыңыз. 8 валютаның бір картасы. Картадағы қалдыққа ай сайынғы депозиттік сыйақы. Толығырақ freedombank.kz-тен біліңіз. Супер карт сіздің супер мүмкіндіктеріңіздің картасы. 13-ші сұрақтың тақырыбы банк ісі. Ой, бай. Бәстігей. Болды. Енгіземіз ба? Жоқ, құрайырсын. Бәстігелді, енді сұрақ. Қазақстандағы ұлттық банк мұражайы қай жылы ашылды? 1995, 1997, 1999. 20 секунд уақыттарыңыз бар. Назбанк па? Ұлттық банк. Ұлттық банк. Орысшасы Назбанк қой. Біз тұрғанда Сатпаевың бұрындағын айтып соғай бұрышындағын. Сен біліп алайын деп отырмын бағанағы сияқты. Ұлттық деп мұражай. Мұражай. А, мұражай. Қай жылда ойлайсың? Уақыт өтті. Нұсқа таңдалды. Енді кімнің қанша бәстік келін көрейік? 60-60. Алмат мырза барлық 60 мың теңге сомасын тіккен екен. Нұржан мырза 30 мың теңге тіккен екен. Нұсқаларыңызды көрейік. Алмат мырза бірінші нұсқа. Нұржан мырза екінші нұсқа. Неге? Нұржан мырза. Бұлай ойладық. Мұражай ашылу үшін енді оның... Біраз тарихы болу керек, уақыт өту керек. Біраз тарихы болу, бірақ ақшаның нұсқалары көптеу болу керек. 91 жылдан бастап біз егемендік. 99 кештеу. Да. Болады сол себептен 97 жыл ашылды. Ортасын алып отырмыз. Деп ортасын алып отырмыз. Түсінікті. Сіз ше, Алмат мырза? Енді... Ақшалар ауысып атты. Ақша 93-те шықты. Иә. 2 жылда ақша келеді. Ақша келгенін оны бір жерде ұстау керек. Бұл ұлттық банк, сондықтан да соған арнап жасалынғанға деп ойладым енді оған дейінде. Деп кейін ой келді енді менде. Бірақ мына кісілерге де дұрыстау деймін мен. Деп ойлаймын. Түсінікті. Ал енді дұрыс жауабын көрейік. 97. Браво! Брависсимо! Сонымен 80 мың теңгені 51 адамға бөлгенде 1568 теңгеден бұйырады екен. Ал енді жеңімпазымызды құттықтайық. Бәрекелді! Жеңіл! Жеңіл! Осымен бүгінгі бағдарлама аяқталды. Қызық сәттеріңіз көп болды.